Сәлем баршаңызға. Бүгін біз бір жасағанда шығатын өте дәмді қайнатпалы крем жасайтын боламыз. Ең әуелі сүтімізді баяу отқа асып қоямыз. Сүтіміз ысығанша қантымызға бір жұмыртқамызды салып, жақсылап бір араластырып аламыз. Оған картоп крахмалды немесе кукурузный крахмал болса да болады. Қосып барлығын жақсылап араластырамыз. Барлығын бір текті араластырып алғаннан кейін сүтіміз қайнап кетпеу керек, бірақ ысып қайнайын деген кезде осы жұмыртқалы массамыздың үстіне қоса отырып араластыратын боламыз. Барлығын бірден құйып жібермеңіздер, кішкене ғана құйып жақсылап араластырып аламыз. Ал енді осы неміздің ысыған сүтіміздің үстіне ақырындап құя отырып тез-тезден араластыратын боламыз. Жылдам араластырыңыздар, өйткені бұл жерде жұмыртқамыз пісіп кетуі мүмкін. Тоқтаусыз араластыра отырып қоюланғанын күтетін боламыз. Ақырындап қоюлана бастаған кезде бөлме температурасындағы сары майымызды салып араластырамыз. Және мен дәм беру үшін кішкене ванилин қостым. Оны сіздер қоспасаңыздар болады, өз қалауларыңыз бойынша. Осымен біздің ешқандай іртіксіз дәмді креміміз дайын болды. Осыны таза ыдысымызға құйып, бетін пленкамен немесе салапанмен қымтап, шеттерін жауып, суығанын күтетін боламыз. 1-2 сағатқа бөлме температурасына қойып қойсаңыздар болады. Суығаннан кейін өз қалаған торттарыңызға, яғни медовик, Наполеон торттарына қолдансаңыздар болады. Крем эклер, пуффай торттарына келмейді. Бұл тек қана Наполеон, медовик торттарына қолдансаңыздар болады. Осы рецепт бойынша сіздер де жасап көруге кеңес беремін. Менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар.